Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Кензо. Менің арнама қош келдіңіздер. Иә, достар, бүгінгі біздің видеомыз тек қана М40 пен топ-айдын ала аламыз ба деген сондай челлендж болмақшы. Иә, достар, енді осы арнаға жаңадан келіп отырған адамдар болса, лайктарын аямай басып, осы видеоға өз комментарияны жазып, осы видео қалай болды, ұнады ма, ұнамады ма, соны бүкіл жазып кетіңіздер. Иә, достар, енді біз рейтинг қоямыз. Мінекей, рейтинг болды, кетеміз. Енді тек қана М40 ойнайтын боламыз. Иә, достар, топ-айдын аламыз, алмаймыз ба, білмеймін, но мен сіздерден бір ақ нәрсе сұрағым келеді, достар. Осы видеоға 100 лайк немесе 10 лайк, тым болмаса бір лайк жинайықшы, бір лайк жинайықшы. Осы маған үлкен мотивация береді. Және комментарийға көптеп комментарий жазып кетіңіздер, келесі челлендж қандай болғанын айтып кетіңіздер. Ал біз видеомызды бастаймыз. Е, достар, короче айтқанда, мінекей, мен білмеймін, неше каткаға бастым аламын ана Гаренаны. Так, мен, короче, катка бастадым ғой, иә, міне, бір катка бастадым, и потом ол бармай қойды. И потом отмена бастым, тағы бір катка кеткенмін. Және енді содан бір 6 секунд қалды деп, видеоны бастайын деп жатсам, сөйтіп кетіп қалғандай болды. Сөйтіп видеоны бастасам, сөйтіп басқа катка жіберді. Бастарым, қазір мені минус қылып жіберетін болады мыналар. Короче, ғой, в общем, қазір мені минус қылса, отвечаю, Гарена уже мен алмаз төрт болайын деп тұрамын қазір бар ғой. Не деген Гарена, не деген еще ана чертеж мынандай, короче, чертеж алатын, екі чертеж қылып тастапты, жасыл. Короче, осы екі өтемін да. Ай, арамсыңдар, Гарена бар ғой. Так, достар, енді өзіміздің видеомызға көшейік. Біз тек қана М40-тан топ аламыз деп айтқанбыз. Енді қазір М40 сразу тапсақ, жестко болар. Тек қана М40, басқа оружие алмаймыз, басқа оружие мүлдем алмаймыз. Мінекей, так, фабрикаға түспейміз. Қай жерге түсеміз десеңдер, аха, катастрофаға түсейік. Катастрофада нормальный М40 табуымызға болады. Не қылса, менде птица жоқ, менде панда, боққарын, короче, да. Иә, кеттік, болды. Қазір секіреміз, барамыз, жетеміз. Вот, мен өзіме ұнайтындай мынандай сет жазып алғанмын, сол сетмен баратынбыз. Енді қазір енді екі адам келе жатыр бізбен бірге, бірақ олар катастрофаға бара ма, бармай ма, білмеймін. Оларда птица бар екен, ол бізден бірінші жетіп алады да, бізді өлтіріп тастауға мүмкіндігі бар. Так, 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 ойлан, ойла, ойлан. Төбесіне түседі. Жоқ, иә, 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 білмеймін. В общем, мына жерде М40 жоқ болса, өлдік те қалдық. М40 жоқ болса, өлдік те қалдық. М40 жоқ болса, өлдік те қалдық та. М просто қорғанға керек болады қазір. Ай, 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 ай. Так, мынаны атпаймыз қазір, мынаны тастап тастаймын қазір. Тастап, мына жерде бір адам түсті ғой, аужы да тастап тастаймын. Серьезно айтамын, қазір тастай саламын. Мен просто мына адамнан қалай құтыларымызды білмей тұрмын ғой. Мына адамнан қалай құтыламыз қазір? Тастап тастаймын енді, атуға болмайды ғой маған негізі, челлендж ғой енді. Мына жақты лутать етіп алыпты да, тайып қойған екен ана. Уф, қайта атпадым. Мінекей, достар, мен мүлдем атпадым, оқтан бір де оқ құртпадым. Міне, өздерің көріп тұрсыңдар. Короче, бұл автомат тастап тастаймын қазір. Енді өліп қалмас үшін, рейтингтен минус қалмас үшін, тупо осылайынан бір нәрсе істеп қоямыз. Бірақ атыспаймын, бірақ атыспаймын, серьезно айтамын, атыспаймын. Так, мына оружиені ала тұрайық әзірше. Бұл просто қазір біреу міреу шығып қалса, содан қорғанға деген ғой. Ай, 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 жоқ, дәл түскен бетте М40 болмай қалды. Челлендж бұзылды деп айта алмаймын, бірақ атқан жоқпын мен, түк те атқан жоқпын, түк те істеген жоқпын. Бұны просто мен қолымда тұр бұлар, қазір біреу міреу келіп қалса ма деп қалғанмын. Акка өлтірді. Әне, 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 аккамен біреу жүр. Не істейміз енді? Тупо кетіп қалсын, атпауымыз керек біз мынаны. Атып қойсақ, челлендж бұзылады, сондықтан атпауымыз керек. Тупо біз өзіміз баратынбыз. М5, бірақ ол патрон алып кеткен, жадный. Не істейміз, не істейміз енді, не істейміз? Анау, ананың кеткенін тосу керек бізге. Ол қайда, қайда, ол қайда, қайда? Белгісіз, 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 белгісіз. Білмеймін, қай жақта жүргенін білмедім, әйтеуір осы жақта жүрген. М40. М40 қайда? Ой, әншейінде М40-тар толып алып жетті, мыналар М40-тар қайда кеткен? Мүлдем жоқ қой мына жерде біреуде. Уф, шошып кеттім, мына жерде адам тұр ма деп. Жүрек ұшып кетеді екен, мына жерде адам тұр ма деп. Бүйтіп қаласың да, бүйтіп қарап қалсаң біреу тұрады ана жерде. Ана адам қайда? Түкке түсініп тұрған жоқпын. Ана адам қайда жоқ болып кетті өзі? Жаңағы алдымызда жүреді ғой, көз алдымызда. Атпау керек қой, просто мен М40 табуым керек енді. Мен де құрып кететін сияқты мына жерге. Жоқ, мына жерге қояйық. Мүлдем атпаймын. Ар жаққа барып криса болғым келіп жүрген жоқ. Оружиемен атпаймын. Не істеймін, не істеймін, не істеймін енді? М40-ым жоқ. М40-ым жоқ. МП40 дейікші, қазақша, таза қазақша сөйлейікші. Кетіп баратсам, ай, криса болғым келіп тұрған жоқ. Так, челлендж бұзылды деп ойлап жүрмеңдер. Мен атқан жоқпын міне, мүлдем 15 оқ тұр міне, оны 30 оқ тұр. Бұл тактично просто қазір бір өмір келе қалса дегенім ғой мен. Минус болғым келіп тұрған жоқ. Уже қаншасынан Гарена әбден 2 күн болды. Алмас 4-ке шыға алмай қалған. О, о, М40, М40, М40. Ай, жаным сол, қазір М40-пен атам, М40-пен ғана атам. Жолы болар жігіттің деген осы. Так, үшінші рет сумкасымен Гарена от души рахмет саған. Бірақ осы М40-ты бағана бергім келеді сен. Так, коллект сатсаймыз енді. Бізге қажет жоқ. Так, мына басын алып кетейік. Қазір біреу-біреуге алып кетуші. Басын апарамыз да тастап кетеміз қазір бір жерге барып. М40-қа от души рахмет. Енді осымен қазір ойнаймын. М40-ны алысқа ататын оружие жоқ, сондықтан ё-моё, Гарена вообще рахмет саған бар ғой, екі М40 уже арқамда. Үшінші рет сумкасы вообще толып кетті ғой менде бар ғой. Мына жерге тастасақ қазір мына. Мынаны тастасақ бізге мүлдем қажеті жоқ. Енді ПП ноқтаны табу керек бізге. Так, обсерваторияға барамыз да, барсақ бара салайық. Қорқып тұрған жоқ. Так, адам әлі кездестіріп тұрған жоқпын. Адам кездестірсем жақсы болар еді, бірақ алыстан емес, енді жақыннан керек маған. Бұлардың бастарын енді таба алу керек. Екінші рет сумка жатыр, бізге қажет жоқ. Айтпашы, маған бронежилет шлем керек екен ғой, өліп үшін. Иә, достар, енді көрдіңдер өздерің, мен атқан жоқпын. Атқан жоқпын. Опа, ана М54 не істеп тұр менде? М54-тан байқаусызда мен оны байқамаппын мүлдем ғой. Мүлдем байқамаппын. Ана біреу дробаштарды байқамаппын. Просто адам келіп қалмасын деп өз өзімді қорғау үшін соларды алып алдым деймін. Түсінесіңдер деген ойдамын енді. Жоқ. Жоқ, болмайды. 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 Так, ешкім жоқ әлі, көрген жоқпын әлі. Енді достар, енді осы видеоға барынша қолдап кетейікші. Енді активность, ой, бір нәрсе айтайын деп жатсаң, осыларды бір алдына кете кетеді. Енді активность менде вообще, ой, ой, мына оружиені тасталмайды ғой тіпті, түскісі жоқ. Енді менде активность түсіп кетті, енді 4 айдай болды мен видео түсірмегеніме, енді сол үшін сіздерден өте қатты кешірім сұраймын. Енді мен активностьті көтеру үшін сіздердің өте қолдауларыңыз қажет. Так, жеті точка алсақ, артық артық емес. Барлығы бір қаруға, бір оружиеден. Опа, үшінші магазині. Аптечка артық қажет жоқ болды. Зона, зона уже келді. Әй, мына оружиеді алғым келіп отыр. Бірақ челлендж осындай, челлендж осындай, енді қайтеміз. Көнеміз осы челленджге. Опа, стенкалар көп керек маған. Қазір атысқан кезде. Мына қылыш аламыз енді, қылыш оған қажет жоқ. Қылыштың мүлдем қатысы да жоқ. Енді лайктарына лайкпен басып арнаға тіркеліп кетсеңіздер, маған үлкен мотивация және көмек бергендей болар едіңіздер. Енді арнаға тіркелсеңіздер, мен уже скоро 3000 болам, жақында 3000 болам. Енді соған аз қалды, соған бірге жетейік. Ары қарай 10 мыңға жетеміз, одан соң 100 мыңға шейін бірге барамыз енді, Алла қаласа. Енді сол үшін бірге жету үшін мен қазірден бастап тіркелмеген болсаңыздар, арнама тіркеліңіздер. Скоро конкурстар да болады, әлі комнаталар да ашамыз. В общем, көп нәрсе болады алда. Бұйыртса, Алла қаласа, барлығында болады. Әр қайсысы өз рет ретімен болады ғой. Енді әлі адам көрген жоқпын. Криса болып та жүрген жоқпын. Кеттім мен зонаға барайын да, болды, сол жетеді маған. Енді қанағаттанайық та, мына жерге барып, Бимасекеге барып атсайық. Енді не істейміз енді мына жерде? Басқа адам көріп тұрған жоқпыз. Мына жермен катастрофаны ішіме өтейік әдейі. Атысып қырқысып жүргендей болып. Бірақ алысқа атуға келмейді ғой бізге. Сондықтан білмеймін мен, в общем. Не істейтінімді білмей тұрмын. Так, мына зона жеп жатыр мені. Жеп жатыр ғой мен, жанымды жеп жатыр ғой. 8 стенка нормально болып келеді. Әдет болған ғой, анау стенканы қайта-қайта бүйтіп ашып-ашып дайын тұрғандай болған ғой. Сол. Айтпақшы, мен жаңа телефон алғам, жаңа ноутбук алғам, содан ноутбукқа көшірдім. Ай, вообще ойнаудың қажеті жоқ екен. Анау деген бірді басасың, одан кейін екіні басасың, Ж-ны басасың, С-ны басасың. Мен ойнаймын ғой, оп-оңай ғой деп. Сөйтсем, анау қиын қиын екен ғой, бар ғой. Сөйтсем, анау қиын қиын екен ғой. Сөйтсем, так енді адам неме істеген кезде сөйлемеймін, отыра қаламын тыныш. Себебі маған адамды, о, маған істеген көп қой. Маған адамды өлтіру керек. Сосын мен сөйлемей отыра қаламын. Енді оған ренжисіздер деген, ренжімейсіздер деген ойдамын. 15 теңге нормально. Тобайымға алға. Енді маған осы жерде қолдау көрсетіп отырған подписчиктеріме рахмет енді. Мен не, өзім сезіп отырмын. Сезіп отырмын мен қалай қолдап отырғандарын оған. Алға да өлтір, тобайдың ал деп. О, хо-хо-хо, э-хе-хе-хе деп қойып кеткен. Иә, мына жерде стенка тұр. Не үшін тұрғанын білмедім. Ана усып алып кетті. Жарайды, қазір мына жерде адам болар ма екен, соны білмей тұрмын. Сондықтан қазір сол усыпны кетіруіміз керек. Кім? Кім бар? Кім бар мына жақта? Жаңағы стенкасы ма деп отырмын. Бірақ білмеймін. Бір лақтырып тастайық, ішіне керек жоқ заттар болса лақтыра салайық былай. Нормально, жаңағы лотто стенка жинап алыпты. Жадный қойдым, иә, стенка қалдырмай бүкілін алып алған. Енді достар, лайк басып отырыңдар, енді лайк басып арнаға тіркеліп отырыңдар. Мен мүлдем алдым, адам кездеспейді осы рейтинг ойнайын деп қалсам, адам жоқ мүлдем, жоқ, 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 мүлдем кездеспейді. Неге екенін білмеймін. 218 патрон нормально жетеді. Маған алысқа қажет емес. Алыстан атыспаймын. Келіспейді ғой. В общем, снайперщик деген алмаңдар. Алдынан шығатындар, если чё. Маған тек қана келетін жақынға атысқанға снайпер жоқ, ана стенада өтетін снайперлер жоқ, солар ғана болса болды. Адам қанша стенада өтетін снайпер ала алады да, вот кімді айтсаң сол деген. Так, мына гриб жеп алайықшы, сосын барып сенімен атсам. Так, қай жерде келе жатыр анау? Қай жерде анау? Қой, оған қарамай ақ қой, сен өзің атса бер, білмеймін болсын. Бізге мешіт жасама, мен челлендж орындап жатырмын. Бірақ өлтіру керек. Себебі маған килл керек. Жарайды, қойшы, қалса қалсыншы, өзінің немесімен қалсын. Өзі әдет болып қалған ғой, қайта-қайта бүйтесің, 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 өстіп отыра бересің, әйтеуір стенка дайын тұрсын деген ғой, сөз ғой. Ә, ешкім жоқ, ешкім жоқ, ешкім жоқ. Ой, бу, жатпайды екенсің сен де бір ғой. Кешірсің, аяққа кешірсің. Неме әңгіме айтқым келіп отыр ғой. Ей, мүлдем кетпей қойды анау. Ё-моё, вообще позор болды анау. Так, мына жақта бір адам жүрді ғой. Достар, мен әдейі алған жоқпын, қараңдар, өз ойын алдым да. Так, мына адам қайда, соны таппай тұрмын ғой. Жоқ, вообще позор болды жаңа бір ғой, басына бердім, аттым басына. Тимеді ғой сол, біреу де тимеді ғой. Да, мына жерде жаңа бір адам жүреді ғой, сол қайда, сол қайда, қайда сол адам? Зонада өліп қалмаған шығар енді. Зонада алып өліп қалса, оның ше дата бот деген сөз ол. Опа. Блин, әрең өлтірді ғой. Зажиммен өлтірді ғой тіпті. Неше стенка құрды мен мынаған бар ғой. Ай, адам қан ішінде бар сендер бар ғой. Вообще-то 2 стенка құрды ма, 3 құрды ма, сондай құрды тастадым. Түк те түсініп тұрған жоқпын. Әйтеуір зажиммен кетті, соны ғана білемін. Зажиммен кетіп қалғанын білемін. Жарайды, қой, кеттік. Зонаға қарай кетейік. Ешкім жоқ, әлі алдымнан ешкім шыққан жоқ. В общем, айтқанда қырамыз қазір бүкілін. Қырамыз, жібереміз, қырам, жіберем, қырам, жіберем, қырам, жіберем. Да, үйге біреу келген секілді. Жарайды, оған біздің қатысымыз жоқ. Охо. Мынауын жаман. Пиктің ортасына шақырған деген енді жаман. Ешкімді көріп те тұрған жоқпын. Так, уже Таубайдыңға дейін жақындадық. Уже қорқыныш деген бар. Ойбай, қол. Мұны неге өлмейтін? Мұны неге өлмейтін? Адам өзі. Вообще, папаның бүкіл оғын құртты ғой. Срочно папаға оқ керек. Срочно папаға оқ керек. Мына зонада тұр, мына. Мына арамызда зонада тұр. Маған срочно папаға оқ керек. Срочно, срочно керек болып тұрған аш. Толтырып тұрып алып алуымыз керек еді негізі бар ғой. Қазір немен өлтіремін мен енді? Не істеген жоқ, не анау жоқ. Так, мына жоғары жағында біреу тұр. Соны өлтіре алмай тұрмын, қарашы. Блин, дымдап патрон жоғын қарашы. Так, ана адам қайда? Бля, не деген не? Мынандай зонада 8 адам қалды деген вообще непонятно болмай тұрған ғой. Мына жоғары жағындағы адамды өлтіру керек болып тұр. Не, жоғары жағында адам жоқ па не? Ё-моё, 4 адам өлтірдім мен уже бар ғой. Мына зона қысып жатыр уже. Не патрон жоқ, не анау жоқ. Әбден. Патрон жете ма, жетпей ма білмей тұрмын ғой, сол үшін ғой мен ойында отырған. Қазір, қазір мені шақырып жатыр, қазір мына жерде ойнап кетейін. Так, мынандай зонада 4 адам қалдық. Біреу тығылып отыр ана жерде. Так, мынандай зонада енді аз-ақ адам қалдық қой, не істейміз енді? Ой, what the fuck, а неме алдап қойып тұр мынау? Блять, әрең алдық қой, тупойдың өзі. В общем, достар, бүгінгі видеомыз осындай болды. Енді білмеймін, енді нақты қандай болған, мен білмей де жеттім. Соңғы жағында тупить етіп қалдым ғой, вообще тупить етіп қалдым. Жай, достар, в общем, соңғы видео осындай болды. Мені шақырып жатыр. Жай, сау, саламатта болыңдар.